Қызылордада әлем чемпионатының күміс жүлдегері Элизабет Тұрсынбаеваның жүлдесіне арналған көктем жұлдыздары республикалық ашық турнирі басталды. Мәнерлеп сырғанаушылардың сайысына еліміздің әр өңірінен 150-ге жуық өрен қатысуда. Әдемі әрі күрделі спорттың шыңына ұмтылған жастардың аяқ алысы туралы Нұрлан Жақыпбеков айтып береді. Тартысты турнирдің тағылымда тұсы да аз болған жоқ. Төрт айналымдық сальхов жасап, әлемді аузына қаратқан Элизабет Тұрсынбаеваны дөбірлі додаға қатысушы балғындар асыға күтті. Мұз ханшайымы әсемдікпен астасқан сүйікті қойылымдарының бірін мүдірмей билеп шықты. Шын шебер деп осын айт. Оның өнеріне деген құрметпен ыстық ықыласты қаумалаған жанкүйердің жылы лебізінен байқадық. Это большая честь. Это что-то. Менің бүгінгі сезімімді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Бүгінгі жарысқа қатысушы, мәнерлеп сырғанауға қызығушы балалар өте көп. Мен дәл мұндай жоғары деңгейде өтеді деп ойламадым. Осындай қолдаудың арқасында алдағы халықаралық жарыстарда жеңіске жетуге тырысатын боламын. Елімнің намысы мен абыройын асқақтату бастарманым. Шарысқа 6 мен 17 жас аралығындағы жас өспірімдер қатысып жатыр. 8 жастағы Нариман Молдабектің мәнерлеп сырғанауға машықтанып жүргеніне бір жылдай болса да, аймақтық жарыстарда бірнеше рет жеңіс тұғырынан көрінген. Для всего Казахстана и в частности Казахстан үшін, қызылордалық жастар үшін Элизабет алға жетелеуші, жол сілтеуші жұлдыз дередім. Біз оны мақтан тұтамыз, арқашан қолдаймыз. Бұл турнир балалардың шеберлігін шыңдауға, мәнерлеп сырғанауды дамытуға мүмкіндік береді. Пышақтың жүзінде конкимен мұз үстінде ойнақ салу оңай шаруа емес, бірақ мына қаршадай қыздар күрделі элементтерден де жүрексінбейді. Есімі тарихқа алтын әріппен қашалған Элизабет Тұрсынбаеваның жүлдесіне арналған турнирдің де түпкі мақсаты осы жастарындарға жол ашу және олардың арасынан нағыз чемпиондар шығарына сенімдіміз. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, хабар 24, Қызылорда облысы.